Заңды білу заман талабы. Армысыздар эфирде мәжіліс кезет бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен Индира Жылқайдарова. Соңғы екі аптада парламент қабырғасында құқығымызды айқындап өмір тынысына өзгеріс енгізетін қандай құжаттар талқыланып мақұлданды. Депутаттық сауалға қоғамдағы қандай мәселелер арқау болды. Алдағы жарты сағатта баяндайтын боламыз. Қазақстан мен Ресей қорғаныс саласындағы ынтымақтастықты нығайтады. Тиісті құжат мәжілісте мақұлданды. Қазақстандықтар зейнетақы аннуитетін сатып алу арқылы зейнетке ерте шыға алады. Заң жобасын халық қалаулылары бірауыздан мақұлдады. Депутаттар зейнетақы жинақтарындағы шекті межені қайта есептеуді талап етіп отыр. Елімізде ескірген көлік иелеріне салық амнистиясы жариялануы мүмкін. Мәселе мәжілістегі үкімет сағатында қаралды. Осы аптада мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин парламентаралық одақ төрағасы Дуарте Пашекумен кездесті. Тараптар арадағы байланысты одан әрі нығайту жолдарын талқыға салды. Нұрлан Нығматулин парламентаралық одақтың қызметін қолдайтынын жеткізді. Өз кезегінде Дуарте Пашеку парламентаралық одақтың Қазақстан парламентімен ынтымақтастығын одан әрі нығая түсетініне сенім білдіріп, Қазақстан Еуразия құрылғындағы мемлекет ретінде парламентаралық одақтың мүшесі ретінде өте маңызды ел екенін айтты. Бүгін біз Пашека мырзамен мәжіліс және парламентаралық одақ арасындағы ынтымақтастықты одан әрі дамыту туралы келістік. Себебі парламентаралық одақ ол ең беделді халықаралық парламент ұйым. Сондықтан осы одақтағы әріптестермен бірлескен жұмысымыз алдағы уақытта да парламенттік дипломатияны, диалогты нығайтуға ықпал ететіні сөзсіз. Қазақстан мен парламентаралық одақ өз ұстанымдарына берік. Біз бірлесіп өзекті мәселелерді шешіп қана қоймай, демократия мен парламентаризмді қорғау үшін азаматтар мен елдер арасында диалог орнатуға күш саламыз. Әрине, тұрғындардың тұрмысын тіктеу үшін экономикалық өсім өте маңызды. Ал Қазақстанда экономикасы қарқынды дамып келе жатқан ел ретінде ерекше атауға болады. Қазақстан мен Ресей әскери ынтымақтастықты нығайтып бірлескен оқу-жаттығулары өткізеді. Тиісті құжат осы аптада өткен мәжілістің жалпы отырысында мақұлданды. Екі ел арасындағы әскери ынтымақтастық туралы шарт 1994 жылы бекіді. Бірақ бүгінде ол құжат ескірген. Ал жаңа шарт қорғаныс саласындағы байланысты дамытуға негіз болмақ. Мәжіліс қабырғасында тағы қандай құжаттар қаралды? Экранға әзер салайық. Қазақстан мен Ресей арасындағы әскери ынтымақтастық туралы шарт былтыр қазан айында елордада рәсімделді. Жаңа құжатта бірлескен жауынгерлік даярлық, әскери техникалық әріптестік пен кадр дайындау мәселесі қамтылған. Бұл құжат ратификацияланса 1994 жылғы қолданыстағы шарт өз күшін жояды. Жаңа құжаттың негізгі нормалары мемлекеттердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуді көздейді. Шарттың 3-ші бабында тараптардың бірі жүгінген жағдайда Қазақстан мен Ресей өңірлік қауіпсіздік қатерлеріне бірлесіп іс-қимыл жасау бөлігінде әскери ынтымақтастықты жүзеге асыратыны көзделген. Осы жағдайда әскери ынтымақтастықты қандай нысандарда қалай жүзеге асыратынын түсіндіріп берсеңіз. Ресей Қазақстанның стратегиялық әріптесі, бірлесіп әрекет ету мақсатында өзара іс-қимыл тиісті нысандарға жүргізіледі. Соның ішінде консультация өткізу, цифрлық деректермен алмасу және инфрақұрылым объектілерінің бірге дамыту және пайдалану. Шарт аясында әскери ұрыс тактикалары бойынша тәжірибе алмасу көзделген. Өңірлік қауіпсіздікке төнетін сын-қатерлерге іс-қимыл бойынша әскери ынтымақтастықты жүзеге асырылмақ. Бітімгершілік қызмет, әскери білім алу жағы да екі жақпен келісілмек. Айтыңызшы, біздің азаматтар қандай әскери мамандықтар бойынша және Ресей Федерациясының қандай әскери оқу орындарында оқиды және тиісінше Ресей азаматтары біздің әскери институттарда оқи ма? Қорғаныс министрі орынбасарының мәліметінше, Қазақстан әскери қызметшілер Ресейдің 20-дан астам әскери оқу орындарында білім алуда. Олардың ішінде ресейлік әскери ғарыш, артиллериялық, медициналық академиялар бар. Бірақ ресейлік әскери әзірге Қазақстанда әскери білім алып жүрген жоқ, тек бітімгершілік орталықта тәжірибе алмасуы мүмкін. Сондай-ақ осы құжат мәдениет, спорт сияқты салаларда әскери ынтымақтастықтың басқа да бағыттарында серіктестік ілгерілемек.
Корнарғы халықтың қосымша табыс көзіне айналуы тиіс. Бұл туралы мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин палатаның өткен аптадағы жалпы отырысында мәлімдеді. Парламент қабырғасында осы бастаманы жүзеге асыруға сеп болатын сақтандыру және бағалық қағаздар нарығын реттеуге қатысты заң жобасы мақұлданды. Нәтижесінде аталған нарық жұмысына қандай өзгерістер енгізілмек? Мәжілісте бұдан өзге қандай заң жобалары талқыланды? Тілші тарқатсын. Енді елімізде жеңіл жол көлік оқиғалары кезінде әрі зардап шеккендер болмаса, көлік иелері өзара келісіп, полиция шақырмай-ақ тіпті сот шешімінсіз де сақтандыру төлемін жедел әрі оңай алуы тиіс. Депутаттар осындай ұсыныс жасады. В ускоренном и упрощенном виде. Депутаттар сақтандыру төлемін тез әрі жеңіл алу туралы түзету енгізгенін білесіз. Бұл ұсынысқа қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі қалай қарайды? Полностью поддерживаем. Депутаттардың ұсынысын толықтай қолдаймыз. Оны іс жүзінде жүзеге асыру үшін мобильдік қосымша әзірлеу қажет болады. Біз халықаралық тәжірибені ескердік. Бірыңғай сақтандыру мәліметтер базасына интеграция жасаймыз. Жол көлік апаты жеңіл болса да сақтандыру төлемін жедел әрі оңай алудың талаптары бар. Мәселен, жол оқиғасында екі автокөліктің ғана қатысы болу керек. Келтірілген залал құны 100 айлық есептік көрсеткіштен аспауы керек. Бұл норманы жүзеге асыру 2024 жылдан басталады. Алайда агенттік оны ертерек жүзеге асыруға әзір. Жалпы сақтандыру төлемін алуды жеңілдету туралы мәжілісмендердің бұл түзеуін Ішкі істер министрлігі де қолдап отыр. Большое спасибо за эти поправки, депутаты. Депутаттарға рахмет. Бұл түзету жүзеге асса, сақтандыру төлемін өтеу мерзімі қысқарады. Көлік иелері сотқа жүгініп айлап жүрмейді. Бар мәселені 5 күнде шешеді. Айта кетейік, сақтандыру төлемін көлік иесі жасаған ереже бұзушылықтардың деңгейіне байланысты белгілеуде қарастырылған. Енді Ішкі істер министрлігінің базасына сақтандыру ұйымдарының қол жетімділігі шешілмек. Депутаттар құжатты қарау барысында азаматтардың қор нарығына қатысу аясын кеңейту қажеттігі туралы мәселесін көтерді. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин жеке инвесторлардың құқықтарын қорғау шараларын күшейту ең әуелі отандық қор нарығын дамыту қажет екенін айтты. Прежде всего, исполнение поручения 2012 жылы елбасы азаматтарымыздың IPO арқылы жекешелендіру процестеріне қатысуын міндеттеген болатын. Әрбір азаматтың ұлттық байлықтың бір бөлігін алу мүмкіндігін болу қажеттігін айтты. Президент акцияларды халықтық IPO бағдарламасын қайта бастау міндетін қойды. Бұл Қазақстанның қор нарығының өсу аясында өте өзекті мәселе. Қазір агенттіктің мәліметінше қор көлемі соңғы 5 жылда 3 еседен астам өсіп, 47 трлн теңгеге жеткен, яғни ішкі жалпы өнімнің 67%. Айта кететін тағы бір жайт, халықтың қаржы махинацияларына іліктеу үшін инвестициялық кеңес беріп, делдалдық қызмет көрсететін брокер мен дилерде міндетті түрде агенттіктің лицензиясы болуы тиіс. Бұл талапта құжатта бар. Заң жобасының тағы бір игілігіне тоқталсақ, ол баланың оқуына қаражат жинау мүмкіндігі. Мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесі шеңберінде жасалатын білім беру жинақтаушы сақтандыру шартының банк салымынан айрықшылығы неде? Енді мысалы сақтандыру оқиға болған жағдайда, мысалы ата-анасы мүгедек болса, немесе қайтыс болса, сақтандыру ұйымы балаға оқудың толық сомасын төлейді. Банк депозитпен салыстырсақ, банкта тек қана осындай оқиға болса, банк депозитте тек қана жиналған соманы төлейді банк. Екінші артықшылығы, сақтандыру ұйымы таратылса, бізде сақтандыру төлемдер беретін қор бар. Сол қор кепілдікті толық сомаға төлейді. Құжаттың тағы бір маңызды тұсы бірлескен, яғни ерлі зайыпты аннуитетін өндіру тетігі де көрсетілген. Яғни ері мен әйелінің туысының зейнетақы жинақтарын қосуға мүмкіндік берілмек. Бұдан өзге, сақтандыру омбудсменінің тәуелсіздігін шешім қабылдаудағы бейтараптылығы да құжатпен қамтамасыз етілмек. Омбудсман жаңағы өзін тағайындаған агенттіктің аузына қарау керек пе? Немесе оны қаржыландырып отырған ұйымдардың айтқанына жүру керек пе? Оның жаңағы объективтілігі, омбудсменнің шешімдерінің жаңа бейтараптығы, тәуелсіздігі қалай қамтамасыз етіледі? Агенттік төрайымы сақтандыру ұйымдары омбудсменнің шешімдерін орындамаса, немесе жарнаны төлемесе жауапкершілікке тартылатын мәліметті, тіпті қаржы ұйымдарының басшылығын қызметінен босатуда қарастырылған.
Елімізде апатқа ұшыраған және өте ескірген көлік иелеріне салық амнистиясын жариялау қажет. Дүйсенбі күні мәжілісте өткен үкімет сағатында осындай бастама көтерілді. Депутаттар Қаржы министрлігі мен Ішкі істер министрлігі өзара мәлімет алмасқан кезде жүйе қате мағлұмат беретінін сынға алып, мәселені шешу қажеттігін ескертті. Салықтық амнистия екі министрлік базасының жұмысын реттеуге негіз болады, дейді мамандар. Парламент қабырғасында салық және кеден саласын цифрландыруға қатысты тағы қандай мәселелер көтерілді? Экранға зер салайық. 2020 жылы 10 мыңнан астам қазақстандық е-салық азамат қосымшасы арқылы көлік салығына қатысты қателіктерді түзетуге өтініш берген. Мұндай ақпаратты мәжілістегі үкімет сағатында депутат Жұлдыз Сүлейменова жария етті. Оның айтуынша Қаржы министрлігі мен Ішкі істер министрлігі өз тарапынан ақпараттың дұрыс екендігін алға тартқанмен мәселе түбегейлі шешілер емес. Қаржы министрі Ерұлан Жұмабаев түйткілдің түйінін тарқату үшін қолданыстан шыққан көліктерге салық амнистиясын жариялауды ұсынып отыр. Ішкі істер министрлігі өз тарапынан барлық деректер уақытылы әрі дұрыс енгізілген деп көрсетеді, ал Қаржы министрлігі өз есептеулерінде қателіктер жоқ деп мәлімдейді. Қазіргі таңда осы екі министрліктің бір-біріне сілтеуінің нәтижесінде көлік салығы проблемасының әлі орынды шешілмей отырғандығын атап өткіміз келеді. Жіберілген қателіктердің басты себебі неде деген сұраққа жауап берулеріңізді сұраймын. Негізгі мәселе ол халық тарапынан жаңа машиналарды, автокөліктерді бір-біріне сатып жібереді де, сосын жаңа сенім хат арқылы сатады, бірақ өзінің атынан шешпейді. Одан кейін ұрланған көліктері бар, және де анау халықтың біраз бөлігі миграциялық процестермен басқа мемлекеттерге көшіп кетеді, сенім хатпен сатып кетеді, сосын ол көлікті қайтадан атына аудармайды. Сондай проблемалар бар. Бұрынғы ғасырда шығарылған автокөліктер бар, олар қазір жүрмейді, немесе бір жол апатына түскен көліктер болады, олар жарамайды, оны бөлшек саудаға жіберген ондай көліктер де бар. Біз сол бойынша үкіметке қазір тиісті ұсыныстар беріп отырмыз, мүмкін сондай көліктерді рақымшылық жасай салу керек шығар. Бүгінде Қаржы министрлігі 50 түрлі мемлекеттік қызметтің 46-сын электронды түрде көрсетеді. Бұл азаматтар мен бизнес өкілдерінің уақыты мен шығынын үнемдеп, қызмет көрсетушілермен тікелей қарым-қатынасты азайтады. Қазақстандықтарға ыңғайлы болу үшін салықтық қызметтерді eGov Mobile мобильді қосымшасына және банктік қосымшаларға көшіру жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Бұған қоса шекарада 10 өткізу пунктін қайта құру жұмыстары басталды. Тәуекелдерді басқару жүйесінде жасанды интеллект қолданылады. Бұл адами факторды болдырмауға және бюджетке түсетін түсімдерді ұлғайтуға негіз болмақ. Адами фактор демекші, Қытай салықты сандық юаньмен жинауға көшті. Ал Қазақстан цифрлық валютаны енгізуге дайын ба? Бұл мәжіліс депутаттарын мазалаған тағы бір сауал. С чем связана отсрочка по данному решению? Қазақстанда цифрлық валютаны қолданысқа енгізуге не кедергі? Бұл шешімнің кейінге қалдырылуына не себеп? Қазір енгізіліп жатқан ақпараттық жүйелерді цифрлық теңгеге бейімдеуге бола ма? 2020 жылдың қараша айында ұлттық банк 28 елдегі орталық қаржы құрылымдары қамтыған халықаралық қатысушылар құрамында ұлттық цифрлық валютаны енгізу мәселесін зерттеуге кірісті. Бұл бағыттағы жұмыстар кейінге шегерілген жоқ. Ұлттық банк жоспарлы міндетті орындайды. 2022 жылдың 1 шілдесіне қарай тиісті модель дайырланады. Мәжіліс қабырғасында өткен үкімет сағатында ауыл шаруашылығын интеграциялау мәселесі де назардан тыс қалмады. Жақын арада біз ауыл шаруашылығы саласындағы сыбайлас жемқорлық жанжалына куә болдық. Ол кәсіпкерлерді субсидиялауға бөлінген қаражатты ұрлаумен байланысты болды. Ақпараттық жүйелерді толыққанды интеграциялаудың нақты мерзімін атап беріңізді сұраймын. Бұл бағытта біз ауыл шаруашылығымен үлкен жұмыстар істеп отырмыз. Біріншіден, жалпы осы субсидиялардың қаншалықты тиімді, қаншалықты ауыл шаруашылығына тиімді, қаншалықты экономикаға тиімді, қаншалықты бюджетке тиімділігі бар. Екіншіден, бұл әдістеме. Әдістеме қазір қайтадан қаралып, жаңа әдістеме әзірленіп жатыр. Жалпы елімізде құжаттар мен мәліметтерді бірнеше мәрте өткізіп, әуре болмас үшін бірыңғай терезе 15 жүйемен интеграцияланған. Көптеген қызметтерді алудың орташа уақыты 30 күннен 5 күнге дейін қысқарды. 20 жастағы азаматтың шотында қалайша 3 миллион теңге жинақталуы мүмкін. Зейнетақы жинақтарындағы шекті межені қайта есептеп, кінәлілерді жазалау керек, дейді Нұр Отан партиясы фракциясының мүшесі Аманжан Жамалов. Оның айтуынша, жұртты шулатқан өзгеріс заңға қайшы. Осы партия атынан сайланған депутат Елінұр Бейсенбаев интернет-казиноларда және букмекерлік кеңселерде төлемдерді кредиттік карталардың көмегімен толтыруға тыйым салуды ұсынып отыр. Депутаттық сауалға қоғамды толғандырған
тағы қандай мәселелер арқау болды? Тілші баяндасын. Зейнетақы жинақтарының ең төменгі жеткілікті шегін көтеруге қатысты өзгеріс зейнетақы заңнамасына сәйкес келмейді. Осы аптада мәжілістегі Нұр Отан партиясының депутаты Аманжан Жамалов осындай бастама көтерді. Бүгінде 600 мың адам жалпы суммасы 2 триллион теңгеге тұрғын үй жағдайын жақсарту мен емделуге өздерінің зейнетақы жинақтарын пайдаланған. Депутат жеткілікті шекті қайта есептеп, кінәлілерді жазалау керек деп отыр. Әдістемеде шекті меже ең төменгі зейнетақы емес, ең төменгі жалақыға негізделген. Егер шекті межені қайта есептеу кезінде ең төменгі зейнетақы қолданылса, жеткілікті шектің мөлшері тек 9%-ке ғана өсереді. Екіншіден, бірыңғай зейнетақы жинақтау қоры мүдделер қақтығысын жасап отыр. Мұнымен қор емес, Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі айналысуы тиіс. Мәжілістегі Нұр Отан партиясы фракциясының мүшесі Ғалым Әміреев азық-түлік бағасын тұрақтандырудың жолын ұсынды. Оның айтуынша, бағаның шарықтауына жол бермеу үшін агроөнеркәсіптік кешеннің болжамдық талдамалық орталығын құру қажет. Бұл өзімізде өндірілетін және сырттан әкелетін өнімдерге де қатысты. Өкінішке қарай, министрлік пен жергілікті билікте ондай міндеттеме жоқ. Есесіне тұрақтандыру қорлары құрылған. Оларға тиісті қаржы да бөлінеді. Енді сауатты басқару жетіспей тұр. Бізге кемінде жарты жыл, бір жылға арналған баға болжамы қажет. Сонда ғана біз әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тізгіндей аламыз. Өңірлердегі филиалдармен бірге өнеркәсіптік кешеннің орталықтандырылған болжамдық талдамалық орталығын құру қажет. Нұр Отан партиясынан сайланған депутат Елнұр Бейсенбаев болса, жастардың құмар ойынға салынуы жиілегеніне алаңдап, үкімет пен жауапты органдарға сауал жолдады. Әлеуметтік зерттеулер бойынша адамдардың 57%-і жеңіл табыс табуды көздеп, ойын құмарлыққа барады. Бұл аз десеңіз, кеше ғана Қаржы мониторинг агенттігінің ақпараты бойынша Кесел байланыс операторының қаржы директоры ұсталды. Ол соңғы 3 жыл ішінде қылмыстық жолмен 450 миллион теңге ұрлап, олардың көп бөлігін букмекерлік кеңселерде ұтылған. Ал маңғыстаулық банк қызметкері клиенттердің шотынан 90 миллион теңгеден астам қаржыны заңсыз ұрлап, қаражаттың негізгі бөлігін букмекерлік және кеңсе арқылы қолма-қол ақшаға айналдырғаны белгілі болып отыр. Жыл басынан казино ойнауға шақыратын 2000-нан астам интернет сайттарының жұмысына шектеу қойылған. Алайда бұл олардың жұмысына кедергі емес. Бұғаттаудан кейін жаңа сайттар құрылады. Депутат бәстігу жарнамасын шектеп, букмекерлік кеңселерде төлемдерді кредиттік карталар есебінен төлеуге тыйым салуды талап етті. Қазақстанның халық партиясының мүшесі депутат Айқын Қоңыров макроэкономикадағы еліміздің жетістігі қазақстандықтардың әлеуметтік жағдайымен сәйкес емес деп санайды. Ол өз сауалын үкімет пен ұлттық экономика министрлігіне жолдады. Депутаттың пікірінше, индустриялық инновациялық саланы қаржыландыру жоспарлы түрде қысқаруда, инфрақұрылымды дамытуға қаражат жетпей отыр. Сол себепті елдегілер шетелден қарыз алып, сырттан инвестор іздеуге мәжбүр. По итогам третьего квартала 2021 года 2021 жылдың 3-ші 90-ның қорытындысы бойынша халықтың алған несиесінің көлемі 9 триллион 600 миллиард теңгеге жеткен. Оның 58%-ы тұтынушылық кредит. Осындай жағдайда біздің ұлттық компаниялардың өзге елдердің экономикасына ақша құйып отырғаны алаңдатады. Мәселен, Бәйтерек холдингі 10 миллион ақш доллары көлемінде сингапурлық венчурлық қорға стартаптарды дамытуға инвестиция салған. Нұр Отан партиясына мәжіліске сайланған депутат Құдайберген Ержан болса, оңтүстіктегі шаруалардың проблемаларын көтеріп, үкіметке сауал жіберді. Дихандарға дер кезінде су жеткізіліп берілмей, тыңайтқыштар көлемімен агротехникалық әдістер талапқа сай келмеген. Нәтижесінде шаруалардың кейбіреулерінің тапқан табыстары шығындарын әзер жауып, өлместің күнін көруде. Өздеріңізге белгілі, қазіргі таңда қажетті қаржыландыру көлемі 100 миллиард теңге, яғни 15%-ді құрайды. Бүгінгі күні қаржыландыру наурыз, мамыр кезінде басталады. Кеш қаржыландыру агротехникалық шараларды жүргізуге және тиісінше фермерлер еңбегінің өнімділігі мен табысына теріс әсер етеді. Кеш қаржыландыру салдарынан жанар жағармай дер кезінде сатып алынбайды. Бағасы шарықтап, дихандар алыпсатар саудагерге жем болуда. Мысалы, бил көктемде жанар жағармайдың бағасы 300 теңгеге дейін, ал тыңайтқыштардың құны селитра 180 мың теңге.
аммафос 350 000 тенгеге жетті. Осы жайттардың барлығы өнінің өзіндік бағасына әсер етті. Депутат көктемгі дала жұмыстарын қаржыландыруды қыстың басынан бастауды ұсынды. Мәжілістегі Нұр Отан партиясы фракциясының мүшесі депутат Ильяс Буларов болса, өзінің үкіметке жіберген сауалында су тапшылығы мәселесін көтерді. 2030 жылға қарай су тапшылығының көлемі 40%-ға жетуі мүмкін. Сондықтан бізге жаңа технологиялар мен цифрландыру арқылы суды үнемдеуге көшу керек, дейді депутат. Басқа жолы жоқ. Сондықтан су нысандарының экожүйесін сақтап, оны үнемдеу үшін 120 канал қайта жаңғыртылмақ. Алайда шешілмеген мәселелер жоқ емес. Жамбыл облысындағы Қаратау жотасының бөктерінде ауданы 86 шаршы километрді құрайтын білікөл орналасқан. 1980 жылдан бастап көл таза су қоймасы ретінде тіршілігін тоқтатты. Сонымен қатар өткен ғасырдың 70-ші және 80-ші жылдары судың аздығынан аса өзенінің ағыны 50-60%-ға дейін төмендеді. Соның салдарынан білкөлдің су қорын толықтыру азайды. Депутат көлге топографиялық түсірілім жүргізіп, оның түбіндегі зиянды заттардан тазарту шараларын өткізуді сұрады. Депутаттардың бастамалары мұнымен шектелмейді. Осы аптада мәжілістегі Ақжол фракциясының мүшесі Қазбек Иса үкіметке жолдаған депутаттық сауалында Ахмет Байтұрсынұлы музейіне ұлттық мәртебе беруді ұсынды. Және Алаш көсемі дүниеге келген ауыл мен ауданды жандандыру үшін туған жерінде мемориалдық кешен салу керектігін айтып отыр. Депутат Қазбек Жарылқасынұлының бұдан өзгеде бірқатар ұсыныстары бар. Халық қалаулысының өзінен толығырақ сұрап білуді жөн көрдік. Қазбек Жарылқасынұлы, сәлеметсіз бе? Саламатты. Сайын. Қазбек Жарылқасынұлы келесі жылы Алаш көсемдерінің бірі, мемлекет және қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы ЮНЕСКО деңгейінде аталып өтеді. Ұлт ұстазын ұлықтау мақсатында өзге де шаралар өткізілетіні белгілі, дегенмен сіз ауқымды бастамалар көтердіңіз. Ахмет Байтұрсынұлының туған ауылына жол салынуы керектігін айттыңыз. Сонда ол жерде бұған дейін жол болмаған ба? Негізі ұлт ұстазы Алаш көсемі Ахмет Байтұрсынұлының ауылы Торғай облысы, қазір Қостанай облысы, Жангелдин ауданының орталығынан 100 шақырымдай ақ жетті. Сонда ауылына баратын жол жоқ осы күнге дейін. Мысалы, сол ауылда тұратын белгілі біздің өмірден өтіп кеткен көрнекті ақынымыз, Кеңшілік Мырзабековтің ұлы Амангелді Кеңшілік айтады. Сол жерге бару үшін мен таңертең шығып кешке бардым, дейді. Ол Міржақып Дулатовтың да ауылы сол ауыл, бір ауданда барлығы. Ал тәуелсіздіктің 30 жылдығында Алаш көсемінің ауылына баратын жолымыз жоқ. Ол осы мәселелердің бәріне біз ЮНЕСКО өзің айтып отқанда, ЮНЕСКО тойлап отқан, ЮНЕСКО деңгейі, әлемдік деңгейде тойланып отқан кезде ахаңның, Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы. Осы мәселелерді шешіп алуымыз керек. Қазақ тілі ғылымының қазығын қағып, шаңырағын көтеріп, керегесін кеңейткен Ахмет Байтұрсынұлының туған ауданы мен ауылын жандандыру үшін оның туған жерінде мемориалдық кешен орнату қажеттігі туралы бастама көтердіңіз. Мұндай кешенді барлық өңірлерде де жасаса артықтық етпейтін шығар, иә? Негізі өзінің туған ауылында болған жақсы ол. Өйткені Абайдың да жаңағы мемориалдық кешені өзі Жидебайда ғой өзінің туған жері. Бұрын сол алысқа кім барады дейтін еді. Абайдың 150 жылдығы кезінде оның бәрі жасалды. Сондықтан қазір оған күнде ел көрушілер, туристер басқалар барып отырады. Абайдың туған жерін көреміз деп. Сол сияқты мынау Жангелдин ауданы мен жаңағы ахаңның Міржақыптың туған ауылдарын, ауданын жаңғырту үшін, оларға жаңағы қолдау жасау үшін ол жерде мемориалдық кешен салынса, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы, Міржақып Дулатов атындағы, яғни осын сонда ол жерге ол жаңағы инфраструктура біз айтып отырған жолда түсетін болады. Мұражайы, басындағы үйі, өзі тұрған үйі бар ол жақта әлі. Соның айналасында жасау керек, соны қосып, соны қайта жаңғыртып. Ол ескерткіші де болады оның ішінде. Барлығы ұстаған бұйымдары түгел. Кәдімгі осы заманға сай етіп жасау керек ол. Депутаттық сауалыңызда тағы мынадай бір ұсыныс болды. Қостанайдағы әуежайға Ахмет Байтұрсынұлының есімін беру керектігі туралы айттыңыз, иә? Кез келген қаланың қақпасы ол әуежайы. Ол мысалы ертең ахаңды осындай Алаштың асылы, ұлттың ұлы ұстазы, ұлттың көсемі, ұлы көсемі, рухани көсемі
соның елін көрейік деп келген адам, мысалы, алдымен Қостанайға түшеді. Қол немен әуежайдан түшеді. Әуежайға түшкенде ақан қарсы алып жатса, өзінің еліне келген еді. Бұл жарасымды емес пе? Осы мақсатта әуежайды беруге болады, мысалы. Қазбек Жарылқасынұлы Алматыдағы Ахмет Байтұрсынұлы музей үйіне ұлттық статус беріліп, мемлекеттің қамқорлығына алынса деген тілегіңізді де білдірдіңіз. Олай болатын болса, ондағы штаттың құрамында қайтадан қарау қажет шығар, иә? Осы бейіл депутаттық делағылау кезінде мен Алматыға барғанда сол мұражайға бардым үйге. Оның қазіргі жоғары сол жерде сол ұстап отқан Ахмет танушы ғалым Арайхан Имахамбет. Сол енді шырақшысы ретінде сол соның бәріне ыстығына да суығына күйіп отымен кіріп күлмен шығып жатқан. Осы жақында ғана Алматы қаласының әкімі Сағынтаевтың шешімі шықты, ол Алматы қаласына алынды. Бірақ әлі штат берілген жоқ дейді әлі, енді үлгере алмай жатқанда болуы мүмкін. Музейлер бірлестігінің ішінде 8-ші музей қосылды соның ішінде. Ал бірақ бұл кімнің мұражайы? Бұл кез келген адамның емес. Бұл бір қаланың шектеуінде шектелетін тұлғаның емес. Бұл бүкіл қазақтың, алаштың асыл көсемі, ұлттың ұлы ұстазының мұражайы жалғыз артында қалған тарихи жәдігер болғандықтан оған ұлттық статус берілу керек. Ахаңның асыл мұраларын түркі әлеміне насихаттау үшін тағы қандай жұмыстарды жолға қою керек? Бұл ретте сіз ескерткіштерге тоқталдыңыз. Түркі әлеміне ортақ тұлға Ахаң. Ахаңның идеялары да жаңағы алаштан басталған бүкіл түркілік әлем тұрған идеялары да барлығы да ол алаш көсемдердің бар несінде болған. Бұл және бұл кісінің мұрасы. Мысалы, Бакуде конгресс болды, оған қатысқан, ол Ташкентте жұмыс істеді. Ол одан кейін жаңағы Анкара, Орынборда, Ресейде, ол жерде болды. Осы өзі болған қалаларда, соның қоса бұл Анкарада, Түркістанда, Қызылордада, Шымкентте, Алматыда, барлық облыс орталық қалаларында ол несі болу керек ескерткіші. Түркі әлеміне таныту үшін біз 12 томдық шығармаларын шығарып жатыр қазір. Осындай шығармаларын, мысалы, Анкарада жаңағы конгресс жасауға болады. Депутат мырза, мынау Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы ЮНЕСКО деңгейінде атап өтіледі деп жатырмыз. Біздің елімізде тағы қандай қосымша шаралар қолға алынуы қажет? Сіз өзіңіздің депутаттық сауалыңызда 17 ұсыныс бердіңіз. Көркем фильм өзінің алдына. Көркем фильм жасалу керек. Одан басқа да көптеген оның ішінде шаралар. Одан кейін оның мысалы Ахметтей асылды дүниеге келген ұлттың ұлыстарын. Байтұрсын бабамыздың қорымы тозып кеткен, оның басында ғана таста шөгіп кеткен. Яғни бұлардың бәрі жаңғырту керек. Бүкіл азабын көтерген Бәдриса шешеміз. Ол барлық мысалы мұсылман дініне өтіп, өзі орыс қызы болса да, түгел мынау жаңағы Ахметтің жолында өзі құрбандыққа. Кейін сол ашаршылықта аштан өлді дейді. Елі үйге кіргізбей НКВД-дан қорқып көшеде жатып масқара. Бүкіл ахана арнағаны ол, бүкіл алашқа арнағаны ғой өмірін. Ахмет Байтұрсынұлының тіл институты бар. Мысалы, сол тіл институтының қаржылық жағдайларын қамтып, оларға гранттар бөліп, ол жерде Ахметтану бөлім ашылған. Бұл алашқа арналған алашқа ресми бөлім. Сол бөлімге де мысалы оның құлашын кеңкесермеуге, жұмыс істеуге жағдай жасау керек деп ойлаймын. Қазбек Жарылқасынұлы, сұхбатыңызға көптен көп рахмет. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз, ұсыныстарыңыз ескеріледі деген үміттеміз. Рахмет, алла жары болсын. Әрбір заң мемлекеттің құқықтық жүйесін дамытып, қоғам тынысын тың арнаға бұрады. Сондықтан заңды білу маңызды. Бүгінге айтарымыз осы. Бағдарламамызды әлеуметтік желілерден де көріп, өздеріңізді мазалаған мәселелерді жазып, пікір қалдырыңыздар. Мәжіліс кезет алаңында...